Саламатсыздар, мен Бақтыржанова Сағыз орта мектебінің 8-А сынып оқушысымын. Мен қазір экоблогер номинациясы бойынша сайысқа қатысушымын. Бізде қазіргі таңда жүргізіліп жатқан тазалық мәселелерімен бірге көгалдандыру іс-шараларын менімен бірге тамашалаңыздар. Бұл мен білім алатын мектебінде қалдықтарды пайдалану мақсатында мектебіміздің дәліздерін безендірдік. Яғни көптеген қалдықтарды лақтырмай, оларды керісінше пайдаланып безендірдік. Ал бұл болса біздің мектебіміздің ауласындағы ағаштар. Яғни бұларды біз мектебіміздің ауласы таза ауа болсын деп көптеген ағаштар мен гүлдерді отырғыздық. Ауылымыздың көшелерін тазартып жүр. Яғни шашылған қоқыстарды біз арнайы жәшікке саламыз. Біз ағаштарды отырғызу үшін жерлерді дайындап жатырмыз. Бізде және де көптеген қоқыс салатын жәшіктер жұмыс жасайды. Олар өзіміздің экологиямызға өте пайдасы зор. Себебі көптеген қалдықтарды арнайы жәшікке салып, оны уақытында ауыстырып тұрамыз. Бұл біздің экологиямызды дамытуға өте үлесін қатты қосады. Және де біз ауылымыздың көшелеріне көптеген ағаштарды отырғыздық. Себебі бұл ауаның таза болуына үлесін қатты қосады. Және де бізде ауылымызда апта сайын сенбілік болады. Қорытындылай келе, сіздер тамашалаған шағын видеокадрлардың бұл тек қана азы ғана. Алдағы уақытта болашақта үлкен жақсы жұмыстар жүреді деген ойдамын. Мен де ауылымыздың ағаштардың, өсімдіктердің көп болуына үлесімді қосамын. Және де мектеп оқушыларын ауылды таза ұстауға шақырамын. Назарларыңызға рахмет.